Mine mektepte de tege piyanino da oynay turgan kızını toa bu kız ele dip yürteler idi. Mine izli başlasalar, yani derslerden son, ya muzika dersinde mine muzika okutuşusu piyanino ortuna oturtup, min oynaydım, jırlıydım. Eyi biz sizin bitini kompozitor bularak da bile biz kiler neşik tuğa? Min özümünü bütünleyi de kompozitor etip sanamayım. Ama dalekin minim şunday jırlarım var. Mine tırmışımda bik titrengiş haylar bulandağına olar dualar. Şulay itirip tuğda kittin jırın, ul halıqa kirip kitti ime, ul jırını bütün kişi de bile, ul kittin jırınları eti ime degen jır, etinin tuan kününe bağışlap yazılgan jır zileyle bilen birge başkarılgan. Eti, eti. Şunday bilesin, işke kümelli şiğirler yazda tırgan, şunday mine hanım ol. Eti garmonda oynay, hatta uzi garmonda oynağanda da ime, ol kaylaq mine bilay, oynay, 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 oynay da, bitin bürüp da, korasam mından kuz yaş oğup tışkı yeniken, au şunday birilep muzikaga işine kirip ötüp oynay. Emocional ikisi de, eti de, eni de. Olar kunaqqa barganda da, etige garmon tutturalar, enini jırlatalar, olar ikerleşip jırlaylar, e bütün kişi şularga oqsa kulanıp qora otura. Emin mine şunday mehabbetke qorap suqlanıp ösken bala. Mine alar. Mine bit menim etiniyem. Mine bit alar. Olar mında yaşinde elbette alar hazirinde ulgaydılar. Lekin bar bir birge, bir birsin soqlap, matur etip birge yaşiler. Esen soğlar. Şuan kure, mine olarını mehabbetim kurup, meytem, olardan da kim bulurga deyiş. Mine kira şunday bulurga deyiş deyip, min üzledim. Allah'a şükür. Xuday tağıyla, mine aşınday kışı jiberdim. Eyyem, mine ijat kışı yonda nindi kışı bulurga deyiş, onun sigen yarı nindi bulurga deyiş. Mine minim kubuk jümler yonda. Özledim digen. Bik tüzümlü. Mine min talgatke korap-korap turam da biz 25 yıl betinde birge hazır talgat zelenime. Min haman, meytem, koyan kışı ala bu mina tüzerge. Özünden sorarsın zelen, nerse de beytirik. Mine işin lapta. Onlar uyulab-uyulab duran metem bir oratadır. Şimdi metem şumağına tüzedir deyip şumağına itip ışanıp, şuna ümitlenip, yuvanıp yaşayım. Sağ bol, canım. Min kitem. Bəxətli bol. Kuruş almabız bu ten. Kil, kil, kilinde. Yoksunam seni yanımda bol irgen. Sızlanma yürek, sin gına girek kal. Züleyla nige yok? Nişik tuddu? Nişik yok, Züleyla var. Nişik tuddu? Züleyla bir kaşanda bitmeyecek. Onun bizden bit icatı bısıl şunday bay. Mine hazır indi kup midir vaqıt uzdayım. Biz barı bir eli bit eli toralışı bitmedik. Biz bit eli ofisial rauşta iğlan etmedik Züleyla bitti toraldı debim. Bizden barı bir şakırgalıylar, biz barıp qaytıp, jırlap qaytabız. Ama dalekin koy vaqıt mine maşinada, işke barganda ama mine Züleyla'nın papkısı oşıla da jırlar kite. Мен тыңлайм шул жырларны менә бүгенге күзлектән име күпме хезмәт анда күпме без анда күпме фантазия белән эшләткән без бэк вокаллар үч тавышка җырлаулар ниндидер галәммәт кызлар Yeah.
Күбірек 100% олақтан сәләтлі ижады кішіге тұрмышта ауыр ма? Қазір айтам. Білесің нешек, мен қой бақыт шындай нендейдір бір дұлқынға отырамай ма? Имена бір нәрсе ауыр түгел. Нендейдір кескін нендей ситуациялар туса да, нендейдір тескері энергиялы, нендейдір шондай тескері құлықлы кіші қоршыма шығып басса да ме, менің ашуым да шықмай, мен аны ғафу етем, мен аны аңлайым, мен аны психолог боларақ, қам актриса боларақ көзете башлайым, айтам, образ нендей, образ дия дия, қой уақыт міне ол толқыннан ышқынасың да ме. Міне мен сөйлеймін, тәнәрім шымырдады. Мен ашуымдай ауырмын, кеттен тұрмышта. Білесің, мен қошып, Kaplanıp, ukurup, jilim. Min jilap katılam. Jilim jilim de, oğlu bir tek uzayışları bilen, mm-hmm. şulayı bir ime. Onlar min yonadan tuğan kibik bulan da, bütün hotun kıllar da şulayı yaşadır. İ, mene, toğın yonadan şul dulkınlı, metem tabarga kerek bir dulkınlı, metem bulay bulmay, bulay bulmay, Zülfiye, bitesin toralasın da, bütün jil jil. Dik, uzimine şulay retke kitirem. İjatta en ağır şırlar, nendi şırlar idi ol? Yazmış, Бик, бик бәхетле булдым мин ул яктан, чөнки башыннан ук кирип киттем мин героинялар образларына. Шул ук Сәрвәр сүнгән йолдызлардан, башмагымдагы Сәрвәр, мин героиня, мин ялтырыйм, мин матур сәхнәдә шундый җырлыйм, үземнән шиктелим, шулай бара минем карьера, шулай үсә минем иҗатым име. Аннары бер заманы бер 12-15 ел узгач, сүнгән йолдыз төшеп калдым, башмагымнан төшеп калдым мин героиня буларак име. Onları neşiktir kimi başladı rollerim, kimi başladı da. Bir zamanla min korim, bir iki oy retten minim bu men spektaklim yok repertuarda. İni 7 yıl, mina yana o roller birmediler 7 yıl. Min törlü halet kekre başladım kursiyaya siz mine. Bir oy min depresiyada. Onlar özümünü tartıp çağıram depresiyada. İkinci oy min usal yürüyüm. Künleşip, oşulandım, jıladım. Мне түрлі нелер, психологлар айтмышлей, принятиялар, түрлі нелер ашауыздым. Аннары мені шақырдылар мектепке, татар тілі оқытушылары. Балаларым оқи тұрған 6-шы гимназияға шақырдылар да, шақырдымадылар, алар мені шалтыратып кенеш сұрадылар. Зүлфия, біз мұнда өзі біз ше спектакль қойып маташамыз балар, үзіп күні конкурста қатнашырға. Кіріп шығыңыз әлі. Әзгіне кенешіңізді беріңізді шығып кетерсіз. Мен, пожалуйста, хат, бір көз білемін қарап. Мен кіріп отырдым да залға, қарап отырам бұлардың ішлегендерін. Балар сахнадан нәрсе ішлейді. Мен айтам, мына мында шықмағыз, бұл уақытта шығарсыз. Мен айтам, әсен қышқыр бірақ сөйле, тар ненің іштілмей. Нәрсе нәрсе деп, мен шулай айта-айта, шулай айта-айта, келелі-келелі айтып жіберем. Мен мына бұлай рақшыларға керек. Жоқ, айдаңыз жаңадан бастаңыз. Менің білесің ме, мен көресің, енді тұтып алдым шул дұлқынны тағын. Космостан келем, ол қояндыр үстен иңе мекен олай бір ме? Мен ғұмырда да білмейдім балалар білен ішілей білгенімді. Понимаешь сен? И шул уақытта мен балаларға шулды етіп, ердем ете ете ете, біз кеттік бәйгіге и бірінші орын алып қайттық мәктепте. Мен де қона түсті. Мен таптым, өзімні таптым. Мен ұнаттым, менің театрда роллер бермегендерімді ұнаттым. Вообще мен керек түгіл. Мен күн сайын дәртіленіп, Uyanam, mektepke kırıp gitem, bana başta tülemediler birey bir, min bulay işledim, prosto netip. Onlar bir zamanla bir yıl uzgaş, indi direktor uzi şaltıratıp, Zülfiya Naylevna, mı vas nikamu ne отдадим, mı vas nikuda ne отпустим. Mine şulay işli, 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 işli. Şuluk 6-nçı gimnaziyada başta Manzara teatrı varlığa kildi. Onlar Milevşe Şeyhidinov bilen Bala City teatrı açtık. Şundan son Milevşe bilen birge meytem Бірізге сенің білен бұлдырға керек өзі біздің театрымыз. Біз театр ішледі 3 yıl. Бүгінгі күнде біз енді Апуш театрында, Апуш студия, балалар студиясында ұстазлар. Әштерхан шикләуігін, ғаты болмай тіш білен, ұшанмағы сәмзе байға байы болмай іш білен. Тұрмыс неше қолыштырды, Зүлфия Вәлейдімді? Біз Зүлфия білен бір шырда оқыдық. Ол айрым курста оқыдым, мен екінші курста оқыдым. Біз бір-біріміздің дипломный спектакльдерін қарай едік. Әлбәттә, мен Зүлфияның аннарасың енді Башмағым спектаклендә, Сүнгән йолдызлар, аның жырлыйы башлауын. Һәм біз ұшырақлы ғына, мына ұшырашып, бір-біріміз белән сөйләшеп, аралаша едік. Ләкин ондай дус мөнәсәбәттә, мына хәзерге шикелле түгел едік деп әйтәм. Мондай театрда коллегалар буларак таныш едік. Шуннан соң
Күп кенә вакытлар үткәч, мин балалар белән шөгыльләнә башладым. Һәм мин белә идем Зөлфиянең турында да ишетеп, ул да балалар белән шөгыльләнә иде. Шуннан без миңа бер ярдәмче кеше кирәк иде, чөнки без икебез ике театрда эшләгәч, гастрольләргә киткән вакытта Зөлфия, син миңа ярдәм итә алмассың микән? Минем дәресләрне алып барырга, дип инде. Зөлфия әйтте, алайса бергә шулай эшләп карыйбыз дип. Без шулай сөйләшеп кенә очраштык. Һәм менә шуннан инде безнең башланды бергәләшеп балалар белән студия алып бару. Мин кайсы вакытны шаккатам, ул Зөлфия менә без эшлибез. Ул менә шушы залда, бирок кая барып утыра да җылый. Булмады Миләүшә, булмый, белмим, булмый, булмый. И ул җылый, чып-чынлап. Менә шунда ул бөтен нәрсә бетте шикелле. Әйтәм, Зөлфия, тукта, җыелыйк, була. Сәгать ярым үтә, ниндидер бер вакыт. Икенче көнне ул кочаклый мине һәм әйтә, Миләүшә, без бит моны булдырабыз, барлыкка килә бит бу. И менә мин шунарга баштан өйрәндем, шаккаттым. Һәм ул миңа һәр вакытны да ачыла. Құдай тәғәлә шуны насип итсен, һәр вакытны да аның шул энергиясы сүнмәсен, һәм миңа калса ачыла барсын иде. Чөнки ул шундый күп кырлы, миңа аны карап тору гына да, һәм аның белән эшләгәндә аны белү бик кызык. Без төнге икегә кадәр, үчкә кадәр сөйләшә алабыз. Ул әле тагын композитор да бит. Ул җырлар да яза. Спектакльгә менә бу музыканы да ул композитор буларак оештыра. Шуңа күрә әйтәм, ул менә аның таланты шиксез. Шуңа күрә мин әле тагын Тәлгатка да рәхмәт әйтәсем килә, чөнки ул безгә түзә. Чөнки ул безнең менә шушы кызык итеп әйткәндә сумасшедший шундый уйыбызны ул безгә хуплый һәм ул безгә ниндидер ирек бирә. Шуны әйтәсем килә, аннары соң Зөлфиянең ул ярдәмчел бик кеше. Ул бик ачык кеше, һәм ул бик талантлы шәхес. Күп кырлы талант. Нәрсә сөйли? Нәрсә сөйли минем Илешкәем? Сине мактыйм. Ләкин сез безне, менә шулай, син минем пуши дип кенә түгел, без Аллаға шөкер, без бер-беребезгә бөтен фикерләрне әйтә алабыз. Без бергәләшеп, бу творческий бәхәс. Аллаға шөкер, шулай бит мин... Миләүшәсез, мин... Менә 10 саны бармы? Менә беренче сан алып атсаң, менә мин шул 0 мин кала. Йо, мин валлахи, без менә бер-беребезне шул хәтле тулыландырып торабыз инде. Безне бит беләсезме, арттан гына безнең турында әйтәләр, Немирович Данченко белән Станиславский в юбке. Ике шашкан, саташкан, театр белән саташкан ике хатын-кыз актриса. Спектакль әзірләнің процесі, мен ішік бара? Білесіз мә, мене кеш білен спектакль ойнаған күнні,
кай вакыт эртен уянасың да өзүңнү күйлөй башлайсың ошол образга. Бары бир тиге Зүлфия түгел, ә бүгүн кечки образың нәрсе була? Мине, мәсәлән, бүгүн мин гопник малайы. Малайы түгел, гопник кызы, ләкин ул кыз бер фожига аркасында кыз булырга теләми, гопник булып малай булып киенеп йөри. Шапка киеп, менә шундый кешегә үреләм. Шуңа күрә мин барыбер ул көнне киш белән җиңелрәк образга керер өчен ничектер органик эзлисең. Ул образ һәм пьесадагы ул персонаж бөтенләй юк иде. Без аны бергә яздык ул пьесаны. Сәрдәр Тагировский, искиткеч әйбәт режиссер, без шундый матур итеп бик дус эшләдек бөтен безнең театрның труп артистлары белән бергә. Һәм 90-нчы елларны тасвирлыйбыз дидем, мин әйтәм, мин 90-нчы елларны күргән кеше, мин әйтәм, мин аның ішінде басып йөргән кеше. Шуңа күрә мен әйтәм, мин шундый малайларны да, кызларны да күргәнем бар, аларның арасында яшәдем. Һәм алар минем классташларым булдылар, дусларым, күршеләрем. Шуңа күрә мен әйтәм, мин шундый образ башкарырга телим, һәм мин аны булдырам дип уйлыйм, дип әйттем дә, шул образны яздырдылар. Сез бит бу образ белән, бу роль белән тантанага да номинировать кеше кешеме? Беләсезме? Менә ул, менә улай берне әйтегез әле. Ул кызык булды ул. Менә тантана ничә еллар буе бара, ул бит уннан артык булды бит инде, мә мине бер тапкыр да номинацияга кертмәгәннәр иде. Ә бер елны мине керттеләр шушы гопник малай кыз белән номинировать иттеләр тантанага, мин кирип киттем. Күпме героинялар башкардым мен, беләсезме? Сәрвәр булып җырлап йөрдем 12 ел, ике сәрвәр башмакта да, сүнгән йолдызларда да, төрле героиня, нәзәкатьле хатын-кыз булып. Менә шулай язмыш язган күрәсең. Син бу гильзаны кемгә бирәсең? Белыйгамы? Ну, белый, белый! Ты что, белыйны белмисең, что ли? Син аны белыйга бир. Ул аны сиңа жвачка вкладышына алыштырып бирә ала. Понял? Белый нам описал авторитет, да. Уломал у жвачек, ладно. Тортма, пойдем, без кауля. А козанда гильз, ладно, бер белый на ножи. А он нашел дома? Он нашел, да. Что с дома? Он нашел, да. Авторитет. Олар нене институт культурны бетергеннан бирле без аның белән бергә. Инде хәзер ялгышмасам 30 ел була. 20 мында 24 2 менән олар 97-дә килдер. Менә без 27 аны белән без шахты спектакльләр уйнадык. Аны белән истә калган роль Хабир Ибраһимның Дөньяны ушакта спектакле. Мен председатель менә заманда ул кыз баланы уйнады менә шундый ситуация менә. Бу рольне бик яратып башкардым. Һәм Зөлфия белән без шул хәлне бер-беребезгә аңлап, шул бик органично уйнадык. Ул буларак та, артистка буларак та мен әйбәт яктан гына беләм. Әйтәләр бит, моң кешедә тумыштан булса бар, ә булмаса аңа укып булмый дип. Мин әйтерем, артистлык сәләте кешедә тумыштан булса бар, булмаса аңа укып кына өйрәнеп булмый. Ә менә Зөлфия Валиевага бу сыйфатларның барсы да хас дип әйтерем. Ул матурлык тарафыннан да килгән, үзе шибер, үзе гүзәл, үзе сәләтле, үзе җырлый, үзе бии, һәм дә түгел кеше. Үзенең тотынган эшенә һәр вакыт ахыргача эшен эшләп бетерә, ярты юлда гына калдыра торган кеше түгел. Үз эшенә бик җаваплы карый. Әле бит ул безнең театр белән генә шөгыльләнеп калмый, үзегез беләсез, аның каягына карама, төрле җирдә төрле проектты. Әмма ләкин ул театрдагы эшен бер вакытта дагы икенче планга куймай, аның иң беренче планда үзенең театрдагы спектакльләре, театрдагы эше дип әйтерем. Менә шушы 30 ел дәверендә без инде Зөлфия белән бергә укыдык. Бер курста укып бетергәч тә инде хәзер шушы үзебезнең яраткан театрыбызда бергәләшеп хезмәт итәбез. Ширек гасыр һәм дә алай гына да түгел, без бер йортта күршеләр булып яшәдек тә. Һәм алар безнең гаилә дусларыбыз. Без менә шушы
Өзі біздің тұрмышлығы біздің неше айлар дауымында бір-бірімізге қонаққа үйіршіп, бір-бірімізді спектакльдеріміздің, рөлдеріміздің рахатланып тәнқидлей аламыз, бір-бірімізді тәнқидлерін тыңдай аламыз. Біздің бітеліміне өзі бізген шығарған 4 кішілік нәзір спектаклі бізде бар. Ондай уақытларда біргелесіп ішлегенде не істейсің де, үйретесің де бір-біріңді, әйде былай ішлеп қарайық, әйде былай ішлеп қарайық деп. Сахна халлары енді ол түрлі халлар болады сахнаның. Bütün serlerini aşıp bitirmeyiz. Ansı ezerek kene kalsın. Сөйлешіп отырған едік. Біз бірер қоя кеткенде де балалар өздеріне қалсалар, біз Зүлфияға, Зүлфия біз кеттік балаларына қорай дедірек те шығып кетедірек. Сонда енді білесің, сенің балаң қоралған, уақытында жоқларға жатқан, сен қайтмасаң да бір де бір шығылмайсың. Міне ол шын дос ол. Зүлфия менің жаныма яқын кіші. Біз аның білен бір дұлқында. Нәрсе турында сөйлешсек те, нәрсегіне ішлесек те, ол мені аңлай, мен аны аңлаймын. Шынап та міне Яқын жанлар біз, жанларымыз яқын. Сүйлешсек, сүйлешіп тұя алмаймыз біз. Сағатлар бойына біз психология темасына, фәлсафи темаларға, түрлі темаларға кіріп кетіп, уақытының өткенін де сезімше біз аның білеш ол оралашуына бек яқын көрем аның білен. Егер де мен Зүлфия керек болса, міне, Зүлфия керек болса, ярдәм керек болса, нәрсе болса, мен бірінші қыңғырау Зүлфия. Ха, мен білем, Зүлфия бүтін үшін, бүтін дүниесін ұнатып, бірінші келіп жетешек кіші. Міне шундай ол. Ол шундай. Ол ішке тұтына ма, ол нендегіне ол шын мәғнесінде ижат кішісі. Міне мен әлі жерде, мен елдізлігім да қысыла менім, мен жерге яқынырақ, мен тіге түптен ойлабырақ, нәрсе әкірінірек, Зүлфия бізнің янып ішілей тұрған ол шын мәғнесінде ижат кішісі. Нәрсеге кіне тұтынса да, ол ярым юрты түгіл. Ол ярым юрты түгіл, ол 150%-ға өзін яндырып бітіре. Йоқ, ол оптимист кіші. Жылап отырса, ол Зүлфия болмасы. Ол бүгінгі дәрежесінде болмасы, Зүлфия жылап отырса. Әмі ол бек нешке көңілі. Жыларға ярата, ярата, жыларға ярата. Әсін сөзін тапта, яз мен ашыл қақта, күннәрім мұңсу сен сөзді бияз. Ұл яңғыр мұхаман, кірпігімнен тама, настың ладыр сен қалдырған нас. Менің үшін сәнғат үлкесінде үш Зүлфия Валиев бар. Біріншісі ол театр актрисасы, екіншісі кино актрисасы, үшіншісі эстрада актрисасы. Меніңа мұна біздің Исәмісіз фильм түшіргенде Зүлфия Валиевілдің бірге ішлерге тұру келді. Хәм мен мына нәрсеге иғтибар еттім, Зүлфия Валиева ол рольге бүтінлей беріліп кіріп кете. Һәм менә съемкалар барганда, ул бит инде бер атна, ике атна, үч атнага сузыла. Айдан да артык булды буга съемкалар. Һәм анда съемкалар гына түгел, анда бит репетициялар, артистлар белән аралашу, образга керү. Һәм шул менә съемкалар барганда мин шулай дип аңладым, Зүлфия аңа нәрсәдер җитмәде менә язылган образда. Һәм ул нык уйлана башлады менә бигрәк тә инде рольгә кирип киткәч. Һәм ул үзе уйлап чыгарды шундый яңа күренеш, бөтенләй сценарийда булмаган күренешне.
Hem uzi yazdı tekstini. Uzi yazdı, hem başkardı, hem ul kisek, mene Zülfiye yazgan kisek, ul in umuşlu urun buldu deyip oylayım men filmde. Ul şul kadar tiren mağnalı bütün mene dramanı aşıp jibergen, mene sözler, kürünüş, Zülfiye'nin oynağı, ne bu gajayıp kürünüş. Mene sen atuğanlar, mene sen adanlıklı tatar nesile. İslamovlar. Yarındı genini yaratmadığız. Ol bir tatar tügül, kreşin. E abinin ne ziyanı tiydi? Abinin bizge ne ziyanı tiydi? Kaderi bulganda bir kerek buldu şol. Foydası bulganda gına kişinin kaderi bar. Birdemleştik. Yok tügül, birdem bulduk. Mine şuşunda, beyram itkende. Ara kışken de birden bulduk İsmailovlar. Biz buldurabız. Mine şın-şınla birdemleşip, birleşip, ulu hasret kelgende. Kulga kul tutunuşup, jeñip çıkarga. Biz yok. Yok! Men ağına aytmasınlar. Allah'a şükür meni ozıp kitti. Şuna aytıp koşabız. Korkaklar. Her kişi öz kazanında koymuş o. Eterinden de korasan. Bir kazanda koymayız, tuğanlar, bir kazanda koymayız. Anlıyorsunuz mu şunu, anlıyorsunuz mu yok mu? Zülfiye Valiyeva ile biz şimdi Şakir Çağınlarını tanış, biz okup kına bitirgenik, onlar da bizden ortadan okup kına bitirip gileleri, hem onlar kursunda o neşektir özünün tüs kıyafeti bilen, sahnede tutuşu bilen, motor biyuğu, jırlağı bilen ayrılıp duraydı. Bugün gökünde onların kursunda varsa da indi tanılgan şahıslar, lakmine mine kazan tamaşaşısına, mina kalsağını Sungan Yıldızlar'da, hem başmağımdağı server, jırlı, girayini bularak kabul ettiler. Şimdi Ahtama Bizaripov da minden günlerden bir kendi mine Amir Khan'ın ikinin eserini şirge hiyalanabız. Uzinnin yaratkan kızın eti kimini kuresin kiledir edip sırağaş, min şalt etip mine Zülfiye Valiyeva deyip eti koydum. Hem anı min bunda teatrga repetisiyaya şakırdım. Senaryini verdim, iki biten okup çıktı da bu miyak oplanıp elle küle elle jılı hiç kine de anlayamadım. İyi hadayı meytem kimini şakırdım min. Bu işte başlağaç nersa bulur elim onun bülendi binde şıpırtkın ahtam abiyga şaltırattım. Kiliğiz elim meytem şitten gine korakız elim biz kilişebiz mi kendim indi. Hem ahtam abiy bizden rejissör kutları bilen Zülfiye'ye indi dürüst digi nider yasap, zamişaniyalar verip biz elige eserde en emosionalni kisek bulup hatırda kolduk, kirip kolduk. Subhatlar da men kurganını sen kursan neşik yıllar edin etken. Hani bakış ortına kora. Onda dört kabir. Etkey, enkey, sinirlim hem inim yatalar. Borusunda bir yolu, bir pulemettan, bir samolyottan. Koya bizning, koya bizning donluqli armiyamiz. Koya bizning botir soldatlarimiz. Onlar da uzoq kuttirmadi. Kunchiqishga qarab o'g'ilib qo'shib boshlandi. Aytirsinglar, kun botishdan kelgan dahshatga kutib turolmishlar. Butun dunyo o'zimdan qo'rqqan. İkincisi indi Kortaygaş, biz onun bilen Damaskinler düşürgen Kiri filminde şulayıq kimni kuresin kile hatının digeş indi mi eytim Selime Eminova deydim başta şişeptir Selime Eminova barıp çıkmadı Zülfiye Valiyeva deydim indi hemine Zülfiye Valiyeva'nı çakırdılar Tağın şuşu sözde hata yasağınlar Taşlali şul gecitlerini kiyil şey işi bal Minimalarığı nişe mertebe Bu söz başkaşa yazıla deyip eytkenim var. Şul bir harif için aşamaz kabuldun mu? Bir harif? Bir harif isin mi? Tatar tülünde her bir harif kadirli kadirlim. Kızma Mansur, kızma şu. Yatsızlar. Ha, sen bir harif isin. Peki. Başla harap tülün, kıskartıp bizi bitirdiler. Bana latin çağa tutundular. Sımırağ indi. Barımızga da jaysız. Kirilitsini kışlap toktılar. Başkalamızda iski hem avari halinde yırtlarda yaşayışlarını Uramuğa koğup çıkarış.
Öyle bulay bu sersine de sana kalırsan. Ben gittim. Что за китайское чудо? Стойте, а он его еще не видел? Что, чай? Жениха, мам. А, жениха нет, не видел. С чая и начнет знакомство. Угу. Чем пахнет? Мансур! Ол ескеткіш мотор хатын. Өз-өзін яратпышы. Енді біз білеміз, біз өзін яратқанда сені басқалар да ярата. Ол енді ескеткіш. Леди, аның янында басып тұру, аның білен аралашу, ол өзін нешек қарау, нешек нете ол біле. Ол мен шын хатын қыз, шын артист қыз, татар артист қыз мен шулай бұларға деп. Бұларға тиеш деп мен ойлаймын. Біз аның білен бірінші мәртебе бір сериалда түштік, шол бір-бір халде болды. Ол менің қатыным ойнады. Мен өзім бекке алып жүрдім. Ол кинода аның тәжірибесі зұрақ еді. Құрықма деп мені, анда біздің тегіне бірге жығыды. Ерлі қатынды бетінде алып, бірге ойаналар, бірге жықлап кетелер бетінде. Мейтам, не шілейбіз? Не шілейбіз? Бір шылпа, бесе де дұғы дей. Бесе үйреттіп. Шулай еттіріп. Аны біле шыңдай дұслаштық. Мен аны көптен біле Яш шақтаны қиын білеміз. Ол мотор жерлей, шоу эстрада жершісі да, актриса, киноактриса, театрны, Тинчурин театрны айтап барушы актриса. Әмін әлекі шулай яқын, жай бойы бірге өткәріп, менің хатының вазифаларын өтті. Ол, білесі мәт тыңғысыз кіші. Мен бір күн түшәбіз, екінші күнде ол келе, оның тағын жаңа идеялар, аны яқын пікірлер, айда мен былай ішлейбіз, айда былай ішлейбіз. Анарсын түшіп өтіргенде, тоқта былай болмай бітейінді. 40 сей болды, бір тапқыр ұмыш ба дектен, бұл үйде қайлы әдіп. Мен Зүлфия тұрында сейлегенде гүл мен әшілай жылмайып. Мен қазір сыңғы сериалда түштік, аң кішкенеген әрі болса да, ол анда да менің қатын ойнады. Синсіз бек ауыр. Е әйтінді бірер сөз. Дұрыс айтасың сен. Бек дұрыс. Бәлкім... ауылға көшенеріміз. Онда бек рәхәт. Тағын шаяртасың. Йоқ, шаяртмайм. Көптен мұнды жидди қарарға келгенім йоқ еді. Мандағына ол ауыл, яқында. Әнерсе, жер алырбыз, яшылша өстірірбіз. Не хаят өзіңнің шын сыйырың да болыр. Сыйыр? Меңам сыйыр? Ауылда меңа сыйырсыз қатын керек мей? Қатын! Жүлер, қабы аты қатының бұлғанша, біраз артымнан ұзатып еріп қаралы. Конфетлі букетлі шырының іші күткенін қарап қарап. Сағындым сен. Зүлфия ол бек қызық. Аязма, бар дүнияғыз тегіз түгерек мі? Ғымыр бақшағызда. Гүл язма. Ғадегіне бір сөз. Исәнмісіз. Көп мәмәғіне сыйған ішіне. Сәлем беруші де, алушы да, ерегінде рәхәтлік тұйған. Бөйде кеттігейді сөз. Yanıma bir kulağına, bir geçir et yollarga. Yollar biz yaktı bulur, sin yanımda bulganda. Sin yanımda bulganda. Sin yanımda bulsan gına, bulsan gına.
Mine Zülfiye Vəliyeva aktrisi, Zülfiye Vəliyeva kino aktrisi, ham Zülfiye Vəliyeva jırşı. Qoysısı kungilge yoqınra, qoysısı finansı yoqtan yoqşıraqta eminide, qoysısı ağırraq, şağıştırsaq bu şirkani. Hazır men bilesin mi nerse toptum, men bit hazır uqıta başladım, men hazır uqıtam. Men ul işten ormayım, ne ol gajep. Şu an iteler bitindi, yaratkan ışığını topsam, senin o mentege yol günlerin kütmesin. Mina men işlem dajim ağa xatlı Allah'a şükran arayal etem. Yok, menim künde yol deyip etsem dürüst bulmaz indi ol. Men energiyini israf etem, men işlem. Ama dälekim ege qaytqaşta menim tege jemirilip, orı bitken halette tügil. Men barı bir neşiktirine dertli yuqığa kete almışa yatam. Көз алдыма китерем әйтем, аға, мен мында былай шығарабыз, тыңдайтыбыз, былай айтабыз. Ол әйбір мені бітірмей, халімді алмай, ол мені тулландыра, керісінше. Мені яратқан ішің шолдыр. Зүлфия Валиева ол театрда прима, театрының примасы. Идім, қойшандым. Ол бары тек баш рөлдерге басқарға тиеш, ол баш рөл үшін туған деп айтады. А өзіңіз баш рөлге неше қарайсыз? Мұхим ол сіздің үшін. Луиза ғымыр бұйы баш рөл башқарға мүмкін, әмәделекін қолық күңіліне кіріп қолмеше, қолықтың қатерінде қолмеше, тетірендірмеше еріклерін еме, шындай актерлар да, актрисалар да бар. Менім үшін баш рөл мүхим түгіл, әмәделекін мәне бүгінгі күнде мен сықыранып, шындай сағынып, өз рөлімні күтем. Мен мәне бірнеше ел әлек өзіме сондай сөз бердім, айтам, мен әзгіне ұлғаям да, шундай жетіліккен қатын қыз, шундай міне бик тирен тұрмышы, тирен мәғнәлі түгілінде түрлі мехнәтлер оша ұзып, міне қолқып шығып, шуларыны жеңіп шыққан матур қатын қыз, қатын заты, жаны. Жүндей рөл күтем. Анар тағын нәрсе деп айталар, ол оңған хұжа бекәділер. Мына бұл оңғанлық ұл қоян келе, шынан да сенің бәлішлеріні социал шілдерлерді көре біз. Луиза, мен білесің ме, мен мақтаншы кішілеріні яратмаймын ме? Әмі мені ризық пішіруге келгенде, менім қолым ята. Просто қорап алам да бір рецепт, видеодан мы қоян мындыр, нетіп, мен уже обайлайым нешек болырға тиешілігін. Мен сразу пішіруге дәмлі бола. Мен өзім тіге нендейдір, может, нәзәкәтлі қатын қызға ұшаған мындыр, но мен әне қолларымны ғана көргіз. Қорағыз мен қолларымды, көресіз ме? Мен болта ұстасы қызы. Менің әтейім болта ұстасы. Бұл сәләт еш и қысаларында ғана қолмастыр деп ойлайым. Нәрсе ол. Мен Луиза білесің, актриса болмасам, мен повар болар едім деп көп айттым енді. Түрлі интервьюларда, нелерде, әңгімелерде айттым. Әмі дәләкен, мен айтам, үйден ирак кетмешегіне, міне біздің бит көресіз, біз бит ауыл қырында яшейбіз. Біздің yurt yanında şunday kişkine gine bir kafe salıp koyup isimi de bar hatta Bike isimli. Minim minim mina munda oşırıp silestikle uzun. Mina şunday manzaralar. Вот Жайкыны килерсіз де, Жайкыны Алла берса, Талғат ұшақ алды, қазан алды, әне тұра. Ұшақ білен қазан тігіндей ме? Тәмлі еттіріп, шорпалар пішіріп, пылаулар пішіріп, ял етерміз. Тук артист яхшырак ойнайма, я булмаса ош артистма. Луиза, білесің ме, көптен түгілгіне шундай нәтижеге келдім. Нәтиже түгілі ол білім, аны білерге керек. Бір Мәскеу артисті әңгіме бергенде шулай дейді. Мен рөл ойнаған күнні, ғымымен күні бойы ашамын. Не үшін? Біз ашағаш, біздің бүтін қон егіре екен ош қазанға ішкертір үшін. Ә ашамыз екен, бүтін қон мына мында бошта, бош менде, екіші ол ішлерге әзір, особенно актер іші. Мына қой бір актерлар, өзің де сезгенсіңдер, ме? Ошап қойсам, сенің нидер дәрт бітті нәрсе. Мен оны ішлеп қарадым, мені ашады. Мен қазір өзім де, мына менің кеш білен спектакль екен, мен ертеден кешке қатылы ашамайша төзе аламын, бір нәрсе де жоқ. Но ролыңды ішлегенде сенде энергия көтеріле. Оны ішлеу жеңілірек, ошап қойғанша. Мен шулай айттырып, ош артист гел әйбәт эшли. Менә элек-электән дөрес эшләгәннәр артистларны ашатмыйча. Ярар. Әмма Зөлфия безне бүген ашатачак. Мен сезне бүген ашатам. Хәзер бәлешне чыгарып вакыт җитте. Хәзер бәлеш чыгарабыз. Әйтәкс. Мә,
Nişli iken denişimiz. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Bu belişte işte bir resepti boyunca pişirildim. İyi. Буған-буған-буған. Хайр қоплап тұрамыз да. Латифа, Талғат, Кәрім. Ашарға. Ешіла шақырам мені барды. Ағымдан мұна ішет кішісі білен тұру жеңі түгіл бетейінде. Ешірім батырын түгіл. Халық артисті болары бұл. Халық артисті ірі бұл нешелек. Біз Зүлфия білен үйленішкенде халықта түгіледі, атқазанда түгіледі. Біріншіден, екіншіден... Мен ясадым ана атқасын. Екіншіден, біз бетін тұрмышта кіші білен тұрабыз, дан білен түгіл. Шоңа көрі, бұл сұрау дұрыс түгілдір. Неше анды кіші білен тұрға дейіп. Ижат кішісі білен алайсын. Ижат кішісі білен. Біз, мен өзім де ижат кішісі. Шоңа көрі, біз бір дұлқында дейіп айтегенді. Міне, мен қорап-қорап тұрдым да, егіз субханалы бекматур, хамына әлігі насағат қоқыты бекінде. Бұл нендей сағатлар, бұл нендей күзгі. Мұнда шының қаділік бұл әтігі тарих білән суғарылған үй бұл. Міне, бұл әлігіне сұққан сағаты біз. Көресіз мі, менім? Вәлиулла бабай білән Хабира әбей. Бұл менім дәуәнінің әтесі білән әнесі. Икісі міне. Шуларының сағатлары. Меңа күшті мирас бұл. Көресіз мі? Міне шуңа күзгі алдық, комод та бар, мен шындай бабайларға нендейдір міне шектеп айтем, құрмет көрсетіп, бабайларын есте тұтып, біз шындай пішмақ ясадық, матыр пішмақ. Хәм музыкалар язғанда да мен бабай білен әбі қарай-қарай музыкалар ижат етем. Анары ижат күшісі не ғумен, мен аны өзімнен шығып айтам, бәлкі мен ялғышамдыр. Аңа мен бұл имя шақатлары, нендейдір вақыт етмеселілер, ардырырға мүмкін, ауыр берілер. Бұл мен идея неші керекінен бұл күн көріш, мәшәқәтлер. Толғы түсілейінді түнлерін нешік соташып ұянғанымна, нешік рөл ятылағанымна, жырлап ергенімні. Бүгін ген әлім әйтем, мен едем, ойнесім келіп әйінді микрофон келіп бергізеді. Зинхар үшін, әк әрімден микрофон келіп берділер. Латифа укулеліда ойнады не, спектакльға музыканы яздық бетіндеймі. Қазір екі тауыш білен жырлайбыз. Мәш келебіз, спектакльден қойттық, түнгі 12, мен Мілеушеге сообщение жіберем, Латифа білен видео яздырдық, шул музыкаға тоғын мандалины қоштық. Мілеуше айтты, сіз ұйықтасыз ма, жоқ ма? Үйде де шулай гіл нетебіз, енді қойнашамыз. Ішінен қоралы Синаның, нәрсе деп язылған? Хәр біріңіз ұқып шығығыз міне, менікінде язылған, гүл сүйіп, сүйіліп, яшасын бұ көңел, бәхітлі боларға бір қойшансын түгіл. Сенікі, Луиза? Яларымда ұл болғанда, ялғына, өзгәрім шашымды болып, қолғына. Міне, Талғат сенікі нешік? Менің иматоры. Сенікі, етелі? Міне, аңлайсыз мы? Біздің гүмбірлерінің жетті матур рәхат шағы. Аңлайсыз ма? Аңлайсыз ма? Аңлайсыз ма? Біз аңлайбыз, Луиза. Шынлапта 25 ел ұзғаш, кешегіне сүйлеп яттым әлі Талғат кәмейтем. Құралы біз бірінші елларына ешегенде мейтем, бірінші 5 ел, бірінші ұл ешегенде.
махаббатың нәрсе екенін аңламаған біз екен іш мейтем. Біз неше оны білмейше ешеген. Йоқ, біз әлі махаббатты білген біз енді өзіміз шей ме? Әміне қар 25 жылдан соң. Ол бүтінлей бошқа. Бошқа ше ойшыла, бүтін шей ме? И біз өзгереміз. Бір минутта тошты көңілім. Бір минутта болды ұт, бірде янды, бірде сүнді, барда болды бір минут. Бір минут бар дүниясын қорғап, қабынды ұтларым, янды, кейді, парша-парша болды мүскін көкірегім. Әйе, янды үрек, тек юқ, ләкін мүскін түгіл. Бұ үрек, ұтлы үрек, ұткен көңел, кескен көңел, ұл яна, тек қойғырып янмый, яна шатлық білен. Ұл яна бұ дүнияны көрмек болып, ақылық білен. Ұл яна, шу, сетмегі су, әйе, ұл янсын әлі. Янған ұтлар көзлерімнен еш болып тамсын әлі. Там, там менің көз ешлерім, тамып тұр мәңгіге. Ян, ян менің ақ көкірегім, янып тұр мәңгіге.